Сарыарқаның төріне Жетісудың лебі келді. Талдықорған драма театрының әртістері астаналықтарды қос мұңлық қойылыммен қуантты. Шығарма жалғызұлының шаңырағына сыймай, қарттар үйін пайдаланған қарт ананың мұңлы тағдыры туралы. Халық әртісі Бикен Римованың 100 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған гастрольдік сапар бірнеше күнге созылады. Жолдастар қайтып кеткен үлкен қарт адамдардың өмірі, балаларының арасындағы қарым-қатынастары, айланып келген кезде осынау қарттар үйіне тапсыру мәселесі қозғалатын дүние, соны біз енді Бикен апамыздың 100 жылдығы болғаннан кейін сол кісінің туындысымен атап өтсек, осы халыққа көрсетсек, 100 жыл болып жатыр. Астанада бірнеше күн аялдайтын театр ұжымы бұдан бөлек мұғалім, жалқаудың жыры қойылымдарында көрерменге ұсынбақ. Театрға келушілер сахна саңлағы саналатын ерекше өнер иесі Бикен Римованың жеке заттары қойылған көрмені тамашалай алады. Жылдың соңына қарай Астана қаласына гастрольдік сапармен келіп жатырмыз. Алла бұйырса, осы айдың аяғында, 42 айының аяғында апамыздың 100 жылдығының нүктесін үлкен халықаралық фестивальмен жабайын деп қазір қызу дайындық жүріп жатыр. Яғни 5 мемлекеттен шетелдің мемлекеттік театрлар келеді және біздің өзіміздің республикадан 6 театр бәйгеге түспек.